Облыста жылыту маусымы жылдағы дәстүрге сай 15-ші қазаннан басталуы тиіс. Дегенмен ауа райының күрт төмендеуіне байланысты жылыту маусымы уақытынан ерте қолға алынды. Осы орайда үйлерінің әлде суық екендіктерін айтып, шағымданушылардың қатары көбеюде. Теплом обеспечен 1160. Бүгінде қала бойынша 1161 үйге жылу жіберілді. 21 үйге жылу жіберілген жоқ. Олардың жұмыстары мен пәтер иелері кооперативтері жұмыстануда. Осы аптадан қалмай барлық тұрғын үйлерге жылу берілетін болады. Жылу маусымы аяқталған соң мұндай мәселе қайталанбас үшін арнайы комиссия құрылып, пәтер иелерінің кооперативтерінің жұмыстары қадағаланатын болады. Тұрғындардың айтқан уәжіне мамандар өздерін кінәлейді. Өйткені үйлерін маусымға дайындамай, тек қыста қалып су алқымнан алғанда ғана жүгіре бастайтын көрінеді. Ал көпқабатты үйлердің басым бөлігіне жарты ғасырдан астам уақыт жөндеу көрмеген. Сондықтан тұрғындар үйлеріне қайта жаңғырту жұмыстарын қолға алып, қысқа дайындалуы қажет. Бүгінде қала бойынша 21 пәтерге жылу берілмеген, ал тұрғындардың қарызы шашетектен. Дом температура прохладный. Көрші пәтерлерге жылу өткен аптада берілді. Біз суық үйде отырмыз. Батареялар тастай. Бұл мәселе жыл сайын қайталанып келеді. Жарайды, әзірге күн жылы. Ал ертең не істейміз? Осыған құлақ түретін жан табылар ма екен? Осы орайда пәтер иелері кооперативтерінің қызметкерлері күн сайын кемінде 3-4 көп пәтерлі үйлерге жылу жіберіліп жатқанын айтады. Яғни жылу құбырлары тексеріліп, қауіпсіз екеніне көз жеткізілгеннен кейін ғана жылу жіберілетін көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.